Армысыздар, құрметті телекөрермендер, ТВК телеарнасы тікелей эфирде. Бүгін бізде қонақта Оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бөлім басшысы Алмасхан Тастанбек мырза. Қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыз ба? Құрметті телекөрермендер, бүгінгі сұхбат барысында жол ережелерін бұзған жүргізушілерге салынатын айыппұлдар және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске енгізілген өзгерістер туралы сөз қозғайтын боламыз. Сондай-ақ Криспи, яғни авторадар дейміз, осыған нақты тоқталып, сіздердің тиісті сұрақтарыңызға жауап береміз. Сондықтан құрметті телекөрермендер, бізге қатысты сауалдарыңыз бен сұрақтарыңыз болса, Facebook әлеуметтік желісі арқылы жолдаңыздар және 56-10-39 телефонына хабарласып, тікелей байланысқа шыға аласыздар. Ағайтыңыз, жалпы 2017 жылдың статистикасына тоқталып, былтырғы жылдың жұмысты қорытындылап өтсек. 2017 жылы мынау облыс ішкі істер органдарымен 287 мыңнан астам әкімшілік құқықбұзушылықтар тіркелді. Соның ішінде 220 мыңдайы жол жүрісіне қатысты саналады. 45 мыңдай мынау қоғам қауіпсіздігі және 14 мыңдай мына көші-қон заңдылығын бұзғаны үшін анықталған құқықбұзушылықтар. Бұдан бөлек біз мына Шымкент қаласында орнатылған 21 интегра зияткерлік жүйесімен және респит жүйелерімен, мына криспер жүйелерімен 111 мыңдай құқықбұзушылық анықталған, автоматты түрде анықталған. Бұлар бойынша жаңағы біз жалпы өткен жылы облыс бюджетке 2 миллиард 989 миллион айыппұл өндіріліп отыр. Айыппұл өндіру тек қана ол өткен жылдың шектері қоймайды. Мына жылдың соңында немесе жыл ортасында салынған айыппұлдарда егер құқықбұзушы өзі ерікті түрде төлемеген жағдайда барлығы жеке сот орындаушы палатасына жолданып, оларда одан кейін жаңағы біз білесіздер, жаңағы мәжбүрлеп түрде өндіріледі жаңағы айыппұлдардың барлығы. Айыппұлдардың қанша пайызы өндірілді, қанша пайызы биылғы жылға қалдырылды, немесе төлемейтін жүргізушілер, құқық бұзушылар бар ма? Өткен жылы жаңағы 60% төлеп өтті, қалған 40% төлеген жоқ. Алайда ол мынау өзі жылдың соңында мысалы үшін айыппұлды өндіруге жаңағы ерікті түрде жаңағы 30 күн мерзім беріледі. Одан кейін жаңағы 10 күн мерзім беріледі жаңағы ол жағы осындау шығарылған қаулыға шағым келтіруге. Жалпы 57 күннің ішінде жаңағы азамат төлеп бітіру керек, төлемеген жағдайда сот орындаушыға береді. Сот орындаушыға кейін бір жылдың ішінде ол өндіріле береді мәжбүрлі түрде. Оны мысалы үшін мәжбүрлі түрде өндірудің жаңағы жұмыс жолдары көп. Мысалы үшін автокөліктер шектеу қояды жаңағы қамау бойынша қамауға. Одан бөлек болмаса жүргізушілер қазіргі кезде мына жүргізушілік куәліктерді алып қойып жаңағы және осындай жүргізіледі жаңағы. Осындай жолдармен жаңағы айыппұл өндіріледі. Немесе азаматтардың жаңағы жалақысынан немесе стипендиясынан немесе жаңағы зейнетақысынан жаңағы шектеу қойылып мәжбүрлі түрде өндіріледі жаңағы. Осы жерде тағы бір сұрақ, қазіргі таңда арнайы жилстрой банк дейміз, басқа да банктермен сіздер келісім шарт құрып немесе осы айыппұлды жинаған қаржыларынан өндіріп алуға мүмкіндік бар ма сіздерде? Осыған дейін бізде бір осындай факт десек болады, тіркелді. Яғни жилстрой банкке жинаған ақшасын айыппұл төлемеген үшін бір жылдық айыппұлдар төленбеген екен, соған байланысты шешіп алған екен бірден. Осындай жағдай бар ма сіздерде? Ондай жағдай ол бізбен қарастырмайды, оның барлығы мына жеке сот орындаушылар палатасында, олар қалай сол шектеу қояды, соны алынады. Бірақ айтып кететін жағдай, мынау азаматтар егер айыппұлдар болған жерде, олар мынау сот орындаушылармен шектеу болған кезде, олар тек қана мынау жаңағы зейнетақысы аламасы, айлығын аламасы емес, оларға басқа да мысалы үшін олардың жаңағы мынау кредиттер болса, жаңағы осындайлар болса, төлеуге де жаңағы шектеу қойылады. Олар төлемей қалады жаңағы өзінің тиісті жаңағы мынау жаңағы кредиті болмаса, мынау ипотекалық жаңағы төлейтін ақшалар болса, барлығы төлемей қалады жаңағы. Ешқандай мына банкке қатысты жаңағы өзінің жаңағы қызметтер көрсетілмейді бұларға. Сол жағдайда жаңағы ақшалар жаңағы олар не саламайды, не аламайды жаңағы, иә. 2018 жыл басталғалы жаңа әкімшілік құқық бұзушылыққа өзгерістер енгізілді. Осыған кішкене тоқталсақ, қандай жағдайда айыппұлдың 50% төлеуге болады, қандай жағдайда қандай жол ережелерін бұзған кезде айыппұл қысқартылған? 2017 жылдың 28 желтоқсан күні мемлекет басшысымен мынау әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне жаңағы біраз өзгерістер енгізілді. Соның ішінде мынау ішкі істер органдарына қатысты негізінен бір 40 бапқа қатысты өзгерістер енгізілді. Негізінен мынау әкімшілік құқық бұзушылардың жаңағы санкцияларында, мынау айыппұлдарында немесе басқа жағдайда жаңағы олардың жаңағы санкцияларын төмендетуге жаңағы яғни гуманизацияға қатысты өзгерістер енгізілді. Соның ішінде мынау біз жүргізушілерді көп қызықтыратын мынау біріншіден жаңағы жылдамдықты асыру бойынша соның жаңағы бірінші бөлігі мынау жылдамдықты белгіленген жылдамдықты 10-нан 20-ға дейінгі жаңағы километр сағатты асыру.
алдын 10 болса, қазір 5 айлық есеп көрсеткішін төмендеп отыр. Және мына екінші бөлігінде 20-дан 40-қа дейінгі асырған жағдайда ол жағы қазір 5-ке 10-ға шейін төмендеп отыр. И жаңа жоғарысы 40-тан жоғары асқан кезде ол жағы 20-ға шейін төмендеп отыр. Бұдан бөлек мынау азаматтардың жағы көп бізде кездесетін мынау көлік құралдарын жағы белгілемеген жағдайда қалдырып кеткен жағдайда 597 бап бойынша да жағы айыппұл мөлшері төмендеп отыр. Оның жағы алдын 10 айлық есеп көрсеткіші болып бірінші бөлім бойынша 5-ке дейін төмендеп отыр. Ең азамат көп қызықтыратын жағы мынау мүліктер тұратын орындар қалдырып кеткен алдын бізде 50 айлық көрсеткіш болатын 100 мыңнан астам болатын қазір ол да жағы біраз есе төмендеп отыр 10 айлық есеп көрсеткішін төмендеп отыр. Бұдан бөлек бізде мынау жаңадан енгізіліп отыр мынау күндізгі уақытта бізде білесіздер мынау жол жүру ережесіне қатысты күндізгі уақытта мынау азаматтар жаңағы автокөліктерін жаңағы күндізгі шамдарын жағып жүру керек күндізгі уақытта бұл жерде де мынау 602 бапқа қазір өзгеріс енгізіліп жаңағы алдыңғы мынау 5 айлық есеп көрсеткіштен қазіргі кезде ол жерде альтернатива қойып отыр не ескерту беру немесе 3 айлық есеп көрсеткіште жаңағы айыппұл төлеу қарастырылып отыр. Ескерту бір ақ рет беріледі ме әлде бір екі рет беріліп үшінші мәрте айыппұл салуға хаттама толтыру? Біздің мынау әкімшілік құқықтық ізгілендіру тек қана бірінші бөлімге ғана қатысты болып отыр себебі азаматтар бірінші бөлімдегі құқықтарды білместікпен немесе жаңағы осындай жасауы мүмкін ал қайталаған жағдайда бұлардың мынау алдыңғы қолданған санкциясы барлығы қалып отыр екі есе немесе басқаша айыппұл төлеуі шектеледі жаңағы ондай. Сонымен қатар тағы бір жаңағы жол көлік ережесін бұзу бар яғни екі жолақта басып өтіп кету осы бойынша алды жүргізушінің көлігі бір жылға шектелетін тұғын ал қазіргі таңда ол 6 айға қысқартылды мерзімі иә бұл жағына мысалы үшін 596 баптың үшінші бөлігінде бізде жолақты жаңағы қарсы бағытқа шығу деген ұғым бар бізде қарсы бағытқа шығып жаңағы көліктің қарсы бағытына жүру немесе бұрылып кету немесе солға бұрылу болады бұл жерде де жаңағы ана алдын санкциясы бір жылдан сол 6 айға төмендеп отыр бұл жерде көп азаматтардың сұрақ туады неге бұндай қатал дейді мынау қарсы бағыт деген ұғым өзі мынау көліктердің жаңағы қарсы бағытқа шығып бір біріне соқтығы жағдайда олардың зардаптары қиын болады негізі мынау азаматтардың жаңағы ана бұл жерде ең көп мынау бізде зардап шегетін мысалы үшін осы мынау жол көлік оқиғасына осы қарсы бағытқа шығып соқтығысқан кезде азаматтар көп жаңағы анау өлім жасатын болмаса ауыр дене жарақаты келетін осы болады сол себепті мынау қарсы бағыттың жағы осындай несін санкциясы қатайтып қойған жағы 6 айға қазір енді төмендетіп отыр 6 айға шейін жаңағы көлік құралын айдауға шектеу қойылады жаңағы 596 бап дейміз яғни 596 баптың ал жаңағы 6 айға жеке жүргізуші куәлігін шектейді сонымен қатар айыппұл салуға да болады осы екі бағытты кішкене анықтап айтып өтсеңіз өйткені 596 баптың нешінші бөлігі екен қателеспесем үшінші бөлігінде бұл жерде айыппұл салу жоқ тек қана жаңағы шектейді болды шектейді ал қай бөлігінде айыппұл салуға мүмкіндік бар айыппұлмен құтылуға да болады екен жоқ айыппұл именно мына нағыз мынау дәл осы мынау қарсы бағытта ешқандай айыппұл көзделмеген тек қана бұл жерде 6 айға жаңағы дейін жаңағы 6 айға тура 6 айға жаңағы көлік құралы несіне шектейді жаңағы айдаудан былтыр 2017 жылдың яғни соңғы желтоқсан айының соңында бейнебақылау камераларына түсіп қалған жандар бар ғой енді оларға кейінірек жаңағы протокол толтырылмаса да хат келіп жатады электронды арқылы немесе қазпочта арқылы келіп жатады олардың айыппұлдары 50%-ға төмендейді ма 2018 жылы төлейтін болса былай ғой мынау бізде ұғым бар мысалы үшін әкімшілік құқықбұзушылық істерді мысалы үшін бізде көбінесе жол патрульдік полиция қызметкерлері бірден жаңағы рәсімдейді бірден жаңағы шешім шығарады сол жерде ол жағдайда шешім шыққан жағдайда ол шешім сол орындалу керек болады ал кейбір жағдайда мысалы үшін ол әкімшілік құқықбұзушылық жасалғаннан кейін екі айдың ішінде қаралады егер жаңағы жылдың соңында ол жасалып осы мынау кеше 9 қаңтар күні күшіне енді ғой сол кезде шешім шығатын болса ол кезде оған жаңағы қолданылады жаңағы қолдануға болады мынау шешім қашан шығады үкім шығады көбінесе жаңағы қаулы шығады қаулы шығарған кезде сол қаулы уже мынау осы заңдарға қатысты жаңағы қолданады жаңағы мысалға мәселен осы криспиді айтамыз авторадар осы автоқұралға жаңағы тіркейтін айыппұл тіркейтінге желтоқсан айының 30-ында түскен бізге тұрғын хабарласты арнамызға осы бірер күннің ішінде хабарласып олар айтады да бізге мына хат енді ғана келді дейді енді біз қалай төлейміз бұны сол кездегі түгел жаңағы 100%-дық төлемақысын ба әлде 50% қысқартылған түрінде бізде мынау автомат түрде шығаратын мынау құқықтар оның барлығы бізде жаңағы ұйғарымдар
автомат түрде бірден шығады. Мысалы үшін сол 30-90 күн жағы тіркелген құқықшылық сол күн жағы бірден жағы ұйғарым ретінде шығады. Себебі олар сол ұйғарымдарды 100% төлеу керек болады, өкінішке орай жаңа. Себебі ол ұйғарымды бірден шығады ол автомат түрде. Оны біздің ешқандай қатысы болмайды. Оны жаңа бүгін анттап ертең шығармайды. Ол автомат түрде шығады. Ол сол үшін жаңа аталады, жаңа автомат түрде анттайтын жаңа құқықшылық не дейді жаңа зияткерлік жүйе дейді. Жүйеге бірден түсіп, бірден жаңа ол ұйғарым шығады ол жерде жаңа. Бізге Facebook әлеуметтік желісінен сауал келіп түсті. Мұнда іс тәжірибе жөнінде ескерту беру қалай болады дейді. Яғни жаңа кодексте айыппұлдан бөлек ескерту де берілген ғой дейді. Ескерту міндетті түрде жазбаша түрде беріледі. Жаңағы қаулыға, жаңағы бізде әкімшілік құқықшылық жаңағы хаттама түзіледі. Одан бөлек қаулы болады екінші. Қаулыда жаңағы үкім шыққан кезде, жаңағы қаулы қабылдаған кезде, шешкен кезде ескертілді деп жазып береді бірден сол жерге. Астына жазып береді. Айыппұл жазылады немесе ескерту береді, сол ескертілді деп жазып береді сол жерге. Ескертілді деп міндетті түрде хаттамаға жазып береді. Иә, жазып береді. Айыппұлдан бөлек. Жоқ, мысалы үшін тек қана бұйырбылай ғой процедурасы жаңа, мысалы әкімшілік істі тіркеген рәсімдеген кезде бірінші хаттама түзіледі, азамат бәрін мойындайды не қылған кезде екінші қаулы болады. Сол қаулыны толтырып береді, қаулыға жаңа анау қаулы деген жердегі ескертілді деп жазып береді. Ескертілді деп жазып береді. Айыппұлдан жоқ ол жерде. Айыппұл жоқ, иә. Тағы бір сауал. Қазіргі таңда үлкен көшелерде, яғни Қонаев даңғылы бар, жаңа Астана даңғылы дейміз, Арғынбек көшесі бар, енді көліктің көп қатынайтын және жылдамдықты асыра жеткізетін көшелердің бірі. Айтса қателеспейміз. Осы жерлерге қазіргі таңда криспи қойылған, яғни криспиді жол бойына қояды да, жол патрульдік полиция қызметкерлері өздер көліктерін кішкене таса жерге қойып жатады. Осы бойынша біздің халықтың өте наразылығы өте көп. Өйткені арнамызға да хабарласып жатады. Бұл сұрақтар бойынша бізде мәселенің бір басына шығып алуға тырыстық. Сіз не айтасыз, ол қаншалықты заңды? Мынау бізде мемлекетімізде жол жүрісі туралы заң бар да, және мынау жол жүрісі туралы ереже бар. Әрбір азамат осы көлік құралын алған кезде, көлік құралын басқаруға жаңағы мүдделі болған кезде, ол жаңағы осы жол жүрісімен, ережесімен танысып, соған жаңағы емтихан тапсырады. Осы сол емтихан тапсырудың себебі сол жүрісі, жол жүрісі ережесімен мен мойындаймын, сонымен жүремін деп тапсырады жаңағы. Ол басқа, бізде басқа ереже жоқ, бір ғана ереже бар. Соған байланысты жол жүрісі туралы ережеде елді мекендерде мысалы үшін 60 км/сағ жаңағы белгі қойған. Ол кейбір жағдайда ғана мысалы үшін жаңағы жылдамдық жоғары болуы мүмкін. Мысалы Шымкентте бізде қазір Арғынбек көшесін 70 км/сағ дейін көтеріп қойды. Ары қарай жүруге мынау біздің Қонаевты жаңағы иә сондай көтеріп жатыр. Сол кезде ғана біз қоймаймыз, ал басқа жағдайдың барлығын 60 км/сағ жүру керек. Жүру керек. Одан кейін мына елді мекен ішінде ол біздер жаңағы әр жаңағы жол қиылысына 60 км/сағ деп жаңағы белгі жол беруді қоюға міндетті емеспіз. Себебі азаматтар өзі білу керек. Мынау жол жүрісі туралы заңда мынау азаматтар мынау елді мекеннің өзі белгісі болады, жаңағы ақ фонда жаңағы елді мекен атауы болады да, сол фонға елді мекен деген жазудан кіргеннен бастап сол шыққанға дейін сол жаңағы тиісті жаңағы жылдамдық ереже сақтау керек негізі. Ол мына біздің облыстық республика маңызды жолдарда болсын, қала ішінде болсын, сондай жақсы сақтау керек. Ол біз криспи радарларын қойған кезде біз жол белгілерін қоя алмаймыз. Себебі жол белгілерін қойған кезде олар мына біздің жағы әкімшілік полиция басқармасы жаңа жол Шымкент қаласы мен жол жағы қойылған жолдың белгілері барлық дислокациямен сәйкес жаңа бекітілу керек негізі. Ол біз уақытша жол белгілеріне қатысты олармен жаңағы шектей алмай қоя алмаймыз жаңағы. Уақытша қойылған жол белгілерінің барлығы ол заңсыз болып табылады негізі. Сол үшін біз қоймаймыз. Ол фоторадарларды қойған кезде біздер жаңағы азаматтардың жаңағы 60 км/сағ деп қойғанбыз, асқан кезде ғана біз тіркейміз ол кезде. Одан кейін көп сұрақтар туады, неге қасын тұрмайды жол полиция қызметкерлері деп. Біз енді азаматтар ережені ол жол полиция болмаған жағдай сақтау керек негізі. Сол үшін біз қоямыз. Ол біріншіден өздерін тәртіпке шақырамыз азаматтардың жағы. Өздері жаңа мынау мұқият болып жаңа қарап жүрсін деп жаңа жол ереже сақтасын деп. Бірінші жаңа жүргінші бар, басқа бар, алдында көлік бар, басқа бар. Білесіздер, көліктің жылдамдығы асқан сайын оны жаңағы жол көлігі жасауға жаңа несі көбейеді жаңа. Жаңағы орысша айтқан вероятность бар, сол көбейеді. Бұрылыс болып басқа болады жаңағы азаматтардың несі жағы несі назары жағы жоғала бастайды. Соған байланысты осы мына белгіні жылдамдық белгілеп қойған осындай жүрісін деп жаңағы. Осыған байланысты қоямыз біз. И содан кейін жаңағы біздің ол фотоаралардың жанында жол патрульдік полиция қызметкерлері болады, бірақ олардың былай қарағанда негізі тұру міндетті емес, неге қарасаңыз.
міндетті емес, иә? Міндетті емес, иә. Бұл заңда көрсетілген. Кішкене осы жерде халыққа түсінікті етіп айтып өтсек, яғни кіріспе авторадар қойылған кезде көшеде жол-патрульдік полиция қызметкерлерінің автокөлігі немесе өздері оның қасында тұруға міндетті емес. Азаматтар өздері неге сақ болу керек негізі біріншіден? Себебі ол осы айттым ғой жаңа бірінші басында жаңа осы біз жолда жүру осыны жолға қатысты өздеріме көлік жүргізушінің куәлігін алған кезде сол жаңағы осы жол жүрісі ережелерін сақтаймын деген өздері міндеттеме алады негізі. Соны сақтау керек негізі. Тағы бір бізге сауал келіп түсті. Жалпы мынандай кіріспейді, яғни көрген кезде көрмей қаламыз дейді кейде байқаусызда. Енді дәл соның жанына келген кезде олар жылдамдықты басып тежегішті тоқтауға тырысамыз дейді. Сол кезде өтіп кеткеннен кейін қайта барып сол жерге айыппұл төлеуге мүмкіндік бар ма? Сол жерден келісуге немесе бір хаттаманы алып кетуге мүмкіндік бар ма дейді? Жоқ, ондай кіріспеде мүмкіндік жоқ. Себебі кіріспеден барлық мәліметтер біздің мына процестің орталығына автоматты түрде өздері жаңағы онлайн режимін түсіп отырады бізге. Олар біздің жаңағы жол патрульдік полиция қызметкерлері тұрғандар тек қана ол жаңағы патрульдер жаңағы тиісті мына өзінің жаңағы несіне қарап орнатады, сөйтіп қарап тұрады. Былайынша олардың ол жерде төлеуге негіз мүмкіндік жоқ. Тек қана процестің орталығына келіп сөйлен жаңағы біздер жаңағы ұйғарым шығарамыз, соған қарап қана төленеді. Бізге Facebook әлеуметтік желісінен сауалдар келіп түсіватыр екен және лебіздер де келіп түсіватыр екен. Ақмарал Құдайбергенова, сәлеметсіздер ме, қызметтеріңізге толағай табыстар тілеймін, Алла абырой берсін дейді. Рахмет. Тағы бір сауал Мәлік Ержановтан. Сәлеметсіз бе, жолға лас КамАЗ-дарға шықса дейді, жолды доңғалағы батпақпен ластаса соларға ереже бар ма дейді. Мен түсінгенім тас жолдарды батпақтап иә, бұған қатысты ереже бар. Бізде арнайы топ бар негізі. Мынау бізде Шымкент қаласында жол патрульдік полиция полкының арнайы мынау осы мынау жүк көліктерімен және мынау қоғам көлікке жұмыс істейтін арнайы жағы не бар. Иә, мынау көріп отырсаңыздар бізде мына Шымкенттің мына Төремет көшесі немесе мынау бұрынғы Қонаев көшесі, Байдек би көшесінде көп бізде мынау құрылыс жүріп жатады. Сол жерге жаңағы мынау осындай жаңағы үлкен жүк көліктері мына құрылыс алаңына шыққан кезде жаңағы жолақтар жаңағы ластап жатады. Соның барлығын біздер жаңағы шара қолданамыз. Негізі ереже бойынша әрбір жаңағы құрылыс алаңда шығатын кезде көліктің жағы ғана осы доңғалақтарды жуатын негізі орын болу керек. Шыққан кезінде жуып шығару керек негізі. Көп жағдай сақталмайды, сол үшін біз өзіміздің қызметкерлер осыларға қатысты жаңағы шара қолданады. Қандай да бір оларға айыппұл қарастырылған ба? Айыппұл қарастырылған, иә. Ескерту? Жоқ. Бірінші рет ескерту берілетін шығар мүмкін? Жоқ, біз ескерту мына жол жүрісіне қатысты негізі аз берілген, жаңағы бір екі ғана баптарға берілген, ал бұларда негізі айыппұл төленіп жүрді. Көбінде айыппұл қарастырылған. Иә, айыппұл қарастырылған, иә. Бізде тек қана сол айыппұл қазір мөлшерін ғана төмендетіп отыр ғой, соған қатысты ғана болып отыр қазір. Тағы бір сауал, айыппұлдарды, яғни айыппұл жазып бергеннен кейін, хаттама толтырылғаннан кейін қанша уақытта төлеу керек? Алдыңғы мына реестрде, қазір реестрде барлығына жазылған 7 тәулік үшін төлеу керек. Егер мысалы азаматқа мына кейбір кезде бізде мына сұрақтар туады, 7 күн қалай есептеледі деп. Мысалы үшін азамат айыппұлы егер сенбі күнге түсіп қалса, ол кейінгі сенбі күнге дейін төлемесе, оған жаңағы сенбі жексенбі өтіп дүйсенбі күні төлеуге хақы бар. Ал егер мысалы үшін аптаның ортасында түсіп қалса, мысалы үшін сәрсенбі күні болса, ол кезде мына ортадағы екі демалыс күні есептелмейді, ол кейінгі сәрсенбіге дейін төлеу керек міндетті түрде. Осы жағдайды ескеру керек негізі. Немесе білесіздер, бізде мынау көбінесе мынау мереке күндері жаңағы арасына мысалы үшін бір күн ары бір күн бері қосып береді, жаңағы мысалы үшін сенбі жексенбі күні ары қарай тағы да бір күн демалыс күні. Сол кезде жаңағы мынау егер демалыс күнге түсіп қалса, сен жаңағы төлейді 7-ші күнің, ол жаңағы 3-4 күнде демалыс күндер соны қосылады жаңағы. Демалыстан кейінгі бірінші күн төлей береді. Ал аптаның ортасында мысалы үшін дүйсенбі күні, сәрсенбі күні немесе бейсенбі күні түскен болса, кейінгі дүйсенбі күні төлеу керек. Мына ортадағы мына 2 күн жаңағы саналмайды, оған есептелмейді. Саналмайды, иә. Яғни 7 күн ішінде айыппұлды төлеу керек. Егер 7 күнде төлесе, ол көрсетілген айыппұлдың 50% төлейді. Ал егер 7 күннен асып кетсе, онда міндетті түрде көрсетілген айыппұлдың барлығын төлеу тиіс. Иә, мысалы кейбір азаматтар төлеп қойды 50%-ын, бізге жаңағы өтпей жүреді. Оның кезінде де егер мынау өзі мынау хаттама түзгеннен бастап жаңағы түбіртегі жаңағы 3-4 күнде төленген болса, ол мысалы бізге 10 күннен кейін келуі мүмкін де. Ол кезде біз жаңағы түбіртегінің несіне төлеген күніне қарап жаңағы 50% қабылдай береміз. Елге азаматтар ойлауы мүмкін, жаңағы 7 күн өтіп кетті бармады деп. Жоқ, ондай емес, біз түбіртек қараймыз. Ол кейбіреуге төлеп қояды, бармай жүре береді. Ол жаңағы 3-4 күн төлеп қойып кейін келетін болса, бізге 10 күннен кейін 15 күннен кейін біз жаңағы сол түбіртектен қойып жаңағы шеше береміз жаңағы айыппұлды. Оғаш жоқ оның жаңағы. Тағы бір сауал, қазіргі таңда көбі Қазпошта арқылы жаңағы айыппұл төлейді. Иә. Қазпошта арқылы төлегеннен кейін
қағаз алады ғой, қандайда бір квитанция алады, басқа алады. Осыдан кейін, түбіртектен кейін осы сіздерге барып міндетті түрде тіркелу керек па олар? Өйткені кейінірек көлікті сатып жатса, немесе басқаға ауыстырып жатса, вот сол уақытта жаңағы айыппұлдар шығып тұрады, олардың төлесе де төлемеді деген айыппұлдар шығып жатады. Ондай кезде кейде біз анау прокуратура бар, яғни арнайы прокуратура бар, сол жерге барып шешіп алуға тырысады екен. Де, негізі кодексте көрсетілген азамат өзінің мынау салынған жағы анау осына айыппұл болған кезде ол төлегеннен кейін міндетті түрде әкеліп өткізу керек. Ол жаңа кодексте көрсетілген жаңағы мысалы үшін ол жағы шығарылған қаулының орындалуы деп есептеледі. Кейбір кезде мысалы үшін енді қазір мынау бізде мына көріп жатсыздар, мемлекетіміз цифрландырып жатыр. Бізде бірқатар банктер немесе мына бізде e-gov.kap деген болмаса не e-gov деген жаңағы біздің жаңағы онлайн режимде төлейтін жаңағы нелер бар қазір. Егер e-gov-ға арқылы төлейтін болса, онда бірден жаңағы неге түседі өзіміздің тиіс базаға түседі. Мысалы оны e-gov арқылы төлейтін болса, иә. Енді мен мынаған төле деп ешқандай айтуға мен нем жоқ, құқым жоқ. Бірақ сол e-gov арқылы төлейтін болса, және бір-екі банктер бар, төлейтін болса, өзі жаңа Forte банк төлейтін болса, онда міндетті түрде жаңағы ол біздің жаңағы тиісті мына жүйелермен жаңағы газ бізде газ бір-біріне жаңағы қосылған, бірден жаңағы сол жаңағы өзінің жаңағы ұйғарым немесе қаулы нөмірін жазып көрсе, ол бірден түседі жаңа келіп. Отырады жаңағы. Қазіргі таңда көп көліктер ескі, яғни 90 жылдардан бері қарай келе жатқан өте көліктер өте көп пайдалануда. Олар бір көлікті бір-біріне сатқан кезде бір емес бірнеше жаңағы көлік иелері болып табылады. Яғни бір-біріне құжат ауыстырып, жаңағы құжаттарын беріп, аттарына алатын аударып беріп жатады көлікті. Осындай жағдайда, мәселен, бірінші көлік иесі көлікті сатып жібергеннен кейін айыппұлдар, оның алдында түскен айыппұлдар келіп жатады. Ол кезде көліктің иесін табу да мүмкін болмайды, басқа да жағдай туындап жатады. Осындай жағдайда не істеу керек? Мұны жағдайда мынау біздің жол жүрісі туралы заңда 65-ші бабы көрсетілген, мынау көліктің егер көлікке қатысты айыппұлдар болса, мысалы үшін төленбеген, ол міндет оған жаңағы көлікке қатысты жаңағы қызмет көрсетуге шектеледі. Енді мынау азаматтар көлік сатқан кезде мен негізі әрдайым ұсыныс беремін, бірден жаңағы өзінің атынан шығарып жаңағы кейінгі көлік иесі атына аудару керек. Бізде мынау көбі сенім хат арқылы сатылады жаңағы. Сенім хат деген ұғымы ол сенім тапсырып жатыр өзінің көлігін. Ал енді сатып алған азаматтың жағы енді ол мысалы үшін ол басқа пиғылы бар, басқасы бар жаңағы мысалы үшін ол жаңағы мына заңға заңды талаптарын сақтамайды кейбір кезде жаңағы айыппұл жаңағы болса да жаңағы төлемесін жібереді жаңағы немесе жаңағы айыппұлдан басқа жаңағы олар жаңағы салық төлемейді жаңағы. Оның жағдайда бәрібір жаңағы көліктің бірінші иесі жауап береді оған. Себебі ол сеніп беріп отыр бір азаматқа. Ол сенім ақтамады ана кісі. Бәрі мына азаматтың жаңағы есебінде болады. Ол ертең ешқандай шығарамайды атындағы жаңағы көлікті жаңағы өз атынан. Анау барлық мынау тиісті жағы айыппұлдың бәрі немесе салықтың бәрі төлегенше оған қызмет көрсетілмейді. Қазіргі таңда облыста қанша бейнебақылау камерасы бар? Бізде мынау қазір мына Шымкент қаласында 460-тан астам бейне камералар бар. Оның ішінде жағы 21-і жағы зияткерлік интегралды жүйелер дейді. Біз көше қиылысынан тұрған ол жағы мынау көліктердің жол жүру ережесін мынау қызыл түске өтеді немесе жағы тиісті мынау сызықтарда өткен кезде анықтайды құқшыларды. Одан бөлек 21 біздің жаңағы респит деген мынау білесіздер мына сары жәшіктер дейді оларды халық арасында. Жылдамдық өлшеу құралдары бар. Бұдан бөлек жаңағы и мынау біздің жедел жоспар басқармасында орнатылған жедел орнатылған орталығы орнатылған жаңағы 430-да камера бар. Бұның барлығы бұл жерде жаңағы біздің мынау жаңағы басқару орталығында операторлар бар. Олар күнделікті осы жерде жаңағы көліктерді басқа жаңағы құлшылдардың бәрі қарап тексеріп отырады камера арқылы. Тек қана ол қарап бақылап отыру емес, бұлар да жаңағы азаматтар жүргізушілердің жаңағы мынау жүргізу белгілерін таппаған жағдайда немесе телефон сөйлескен кезде сол жерде жаңағы соны анықтап жаңағы жол патруль полициясы қызметкерлерін беріп олар жаңағы көлікті ұстап тоқтатып жаңағы рәсімдейді. Күнделікті жаңағы 150 мен 200 арасында осындай құлшылар анықталады негізі осы бейнекамералармен көмегімен. Бұдан бөлек бізде мынау барлық қазіргі кезде қала аудандары барлығында қазір бейнекамералар қойылып жатыр. 50-ге жақын немесе 30-ға жақын камералар бәрі аудан орталықтарында бәрі қойылып жатыр қазір. Олардың барлығын жаңағы мониторлар нелерін барлығы ішкі істер жаңағы бөлім басқармаларына жаңағы кезекші бөлімден шығарылған. Оларда жаңағы осыны аудан орталықтарында немесе үлкен елді мекендерде болып жатқан жағдайдың бәрі бақылап отырады жаңағы. Алдағы уақытта қанша бейнебақылау камерасы қажет бізге? Бейнебақылау камералары енді ол қазір есептеліп жатыр. Бізде мынау қазір
мынау облыс әкімдігімен мынау қазіргі кезде өткен жылда көп бірнеше компания, үлкен ірі компаниялар келіп жатыр. Мынау қалада жаңағы мынау смарт оңтүстік, мынау умный город дейді ғой. Осындай жаңа осындай жоба іске асырайын деп жатыр. Сол жобаның аясында бірнеше мың камера қойылмақшы. Осы мынау соның ішінде мынау жаңағы зияткерлік жүйесі бар, басқасы бар, бақылайтын камера қоймақшы. Оған жеке өзіне жедел басқару орталығы қойылады. Осынау жоба қазір іске асырылу алдында тұр қазір. Қазір мынау облыс әкімдігімен жұмыс топ құрылған. Сол камералар жа немесе қазір енді сол бұл енді мемлекеттің қаржысына емес, жаңағы мемлекетпен жаңағы мынау жеке осы кәсіпкерлермен жаңа осындай қазір жұмыстар жүргізіп жатыр, келісімшартпен жүргізіп жатыр. Ертеңгі күні олар бірнеше жылға жаңа қойылады, жаңағы келісімшартпен жаңағы түскен қаржыны кейін белгілі бір пайызын олар кейін алып отырады жабу үшін. Сондай қазір келісімшарттар жүріп жатыр қазір. Қалада қанша Криспи және автодауыл техникасы бар? Қалада бізде жалпы 6 Криспи қондырғысы бар. Оның үшеуі Шымкент қаласында, үшеуі мынау облыстық республика маңызы бар жолдарға қойылады. Республика маңызы болғанда мынау енді Түлкібас бағытында, Түркістан бағытында, Сарыағаш бағытында қойылады жаңа. Біз оларды тек қана қазір мынау білесіздер, мынау үш жолда қазір бізде қазір барлығы қазір реконструкциядан өтті, жол жүріп өтті. Біз тек қана оларды елді мекендерде қолданамыз. Басқа азаматтардан басқаны жаңағы тиісті мына кекілші тұлғалар үшін елді мекендерге қоямыз. Елді мекендерді білесіздер, жаңа айтып өттім ғой. 60 км/сағатқа қойылған, сол біз елді мекен басталғаннан бастап, сол аяғына шейін сол ішінде қоямыз жаңа үлкен жерде. Басқа мынау елді мекен жоқ жерлерді оны қоймаймыз, қолданбаймыз. Шымкент қаласында жаңа айтып өттім, қаланың ішінде толық қолданамыз жаңа. Алдауы біздің облысқа жеткілікті. Енді жеткілікті, мысалы үшін оны көпті қойып қалады, бірақ ол бізге басқа қызметкерлер мысалы үшін одан басқа да жұмыс атқару керек негізі. Ол әрқайсысын қойып қараймыз, біздің қызметкерлердің жұмысы мынау өздері патрульдеп, қылмыс пен басқа құқықбұзушылыққа жол бермеу болып табылады негізі. Бұған дейін біздің Шымкент қаласында 2 автодауыл дейміз, яғни автоураган автодауыл машинасы болғандығын. Екеуі де қазір қызмет атқарып жатыр. Оларға мынау біздер мынау жеке сот орындаушылар палатасынан өзі бізге автокөліктерді шектеу және айыптұрақ қою жол туралы қаулылар шығады. Соларды енгізіп қойғанбыз. Бұлар сол анттаған жағдайда солардың барлығын жаңағы жеткізеді. Одан бөлек біз мынау процесс орталығына автомат түрде анттайтын құқықтың барлығын солға енгізіп қойғанбыз. Жаңағы өз ішінде өз зияткерлік жоқ, ол өзі бірден анау автокөлікті мемлекеттің нөмірін көрген кезде өзі сигнал береді, сигналға байланысты тоқтатып, біз егер жаңағы анау автокөлік жаңағы шектеу болса, оны апарып бірден жаңағы айыптұраққа қоямыз. Айыптұраққа қойғаннан кейін сот орындаушының жаңағы қаулысын, автокөлікті босату туралы қаулы шыққаннан кейін басып біз босатамыз. Ал егер жаңағы азаматтардың жаңағы төленбеген айыппұлдар болса, сол жерде ескерту береміз, ескерту парақтарын қолдарын береміз, мен сізде осында айыппұл бар деп төлеңізді ескерту парақтарын береміз. Соңғы сауал болсын. Қазіргі таңда жедел жәрдем көлігі, яғни бағдаршамның қызыл түсіне өтуге мүмкіндігі бар ма? Егер ода ауыр науқас болса, немесе оны бір емделуші күтіп отырған жағдайда. Сонымен қатар жаңағы өрт сөндіру техникалары, оларда яғни жаңағы өрт оқиғасы тіркелген жерге жедел жету керек. Ал кейде біздің тұрғындар жаңағы шошығарып жатады, өрт сөндіру техникасы жедел жәрдем өте кеш келді дейді. Ал олардан неге кеш келгенін сұрасаң, яғни бағдаршамның қызыл түсіне тұрып қалдық, немесе кептеліс болды, осындай болды деп айтып жатады. Осындай жағдайда не істеу керек? Егер олар бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кеткен жағдайда оларға қандай шара қолданылады? Мынау жол жүріс туралы заңға сәйкес мынау арнайы техника болады бізде, жаңағы сіз айтып тұрсыз ғой, мынау жаңағы өрт сөндіру немесе жаңағы жедел жәрдем болады. Бұдан бөлек болған мынау біздің қаладағы коммуналды қызметтің техникалары кіреді. Егер бұлар жаңағы біздің зияткерлік жүйе арқылы бұзған болса, біздер негізі оған қарап біз барлық мекемелерге жібереміз ұйғарымдарды да. Егер олар бізге дәлелді себептермен жаңағы беретін болса, осындай тиісті жаңағы неотложный нәрсе дейді жаңағы дейді орысша айтқан кезде, мына осындай неге бара жатқан болса, керек түрмейтін жағдай болса, ондай болса біз олардың барлығын кейін тиісті қысқартамыз. Тағы бір сұрақтар тууы мүмкін. Мысалы үшін жедел жәрдем келіп жатқан кезде сол жаңағы жол айырығында басқа көлік тұрып қалуы мүмкін, азаматтық көлік. Ол жол беру керек. Ондай жағдайда ол жол беретін болса, бізде мынау зияткерлік жүйелердің барлығын өзінің жаңағы мынау фотосуреттен басқа бейне суреттерде болады, бейне жаңағы жазбалар болады. Біз қараймыз. Егер ол заңды жаңағы алдында артында келіп жатқан жаңағы тиісті мынау арнайы көлікті өткізген болса, біз міндетті түрде оны ұйғарымды қысқартамыз.
қысқартасыздар. Ал егер жаңағы жедел жәрдем өте науқастың жаңағы жағдайы ауыр болуына байланысты көлікті басып озып немесе алға қарай шығып кеткен жағдайда олар не істейді? Оларға мүмкіншілік бар ма жалпы айыппұл салмауға немесе? Айтып тұрмын ғой жаңағы, ол бізде оның барлығы әрбір жаңағы жол айрығында ол көрінеді жаңағы бізде. Егер жол беріп жатқан болса, жаңағы артында келіп жатқан көліктерге, жаңағы арнайы осындай көліктерге жол беріп жатқан болса, ол біз міндетті түрде оны қысқартамыз. Бізде көрінеді. Ал егер жол бермеген жағдайда? Жол берген жағдайда өзі тиісті мынау заң аясында мына біздің кодексте өзі бап бар, ондай жағдайда оған да мысалы үшін егер біздің полиция қызметкерлері анықтап алса немесе мынау жаңағы арнайы көліктің өзінің бейнетіркегіш болса, түсірген болса, біз міндетті түрде жаңағы көлікті тауып жауап көрсетеміз онда. Арнайы көліктер өткізбеген үшін де тиісті жаңағы жауапкершілік қарастырылған. Жауапкершілікке олар да міндетті түрде тартылады. Бұны сұрап отқан себебім осыдан бір жыл бұрын деп айтсам болады, өйткені 2017 жылы ма осындай бір ситуация болған, яғни жағдай. Ол жерде жаңағы жедел жәрдем ауыр науқастың бар болуына байланысты, жағдай өте ауыр науқастың өтіп кетуге жылдамдықты асыра жүрген басқа жаңағы көше қиылысынан өзге көлік келіп соқтығысып ішіндегі науқасты басқа жедел жәрдемге салып жіберуге тура келген, бірақ ең соңында соттаса келіп жедел жәрдемнің жүргізушісі кінәлі болып шыққан еді. Ол кісіге жаңағы бір адамның, одан кейін бір адам қайтыс болды ол жерде. Соған байланысты ол кінәлі болды, өзіне бар жауапкершілікті артып кетіп, түбінде өзіне өз қол салған еді. Дәл осы материалды біз эфирден де көрсеткенбіз, өзіміз түсіргенбіз. Сол себепті сұрап жатқаным ғой, олардың қаншалықты бағдаршамның қызыл түсіне өтуі немесе жол ережесін бұзуы асығыс жағдайда қаншалықты заңды деп. Заңды болғанда да бұл жерде мына мысалы жедел жәрдем болсын, басқа да осы арнайы көліктер болған кезде олар да негізі қарау керек негізі. Мысалы үшін ол қызылға өтіп бара жатқан кезде мынау қасындағы қарама қарсы емес жанына келіп қиылыста келіп жатқан автокөлік қатты жылдамдықта келіп жатса, мысалы үшін ол міндет, ол өтуге жаңағы құқы бар, өтуге. Егер бұл да неге өтіп жіберу керек оны, себебі ол анау екінші көліктің себебі тоқтап үлгеруге негізі мүмкіндік болмайды. Ондай кезде өтіп жіберу керек негізі. Түсінікті. Бізге берілген уақыт аяқталды. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бөлім басшысы Алмасхан Тастанбек мырза болатын. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет. Құрметті телекөрермендер, біз бағдарламамызды аяқтаймыз.